Баршаңызға сәлем. Бүгін 2-ші сынып қазақ тілі 58-ші сабақ. Егер видео ұнаса соңына дейін қарап, лайк басып, комментарий жазып, және де арнаға тіркелуді ұмытпаңыз. Сөйлемдегі сөздердің байланысы. Біз бұл тақырыптан мәтін мазмұны бойынша сұрақтар қоя алатын боламыз. Және де сызба бойынша сөйлем құрап жазамыз. 30-ші жаттығу мәтінді түсініп оқы. Бір аптадан бері аспанда бір шөкім бұлт болмай, күн қатты ысып кеткен еді. Бүгін таңертеңнен бері аспанда ала бұлттар пайда болды. Олар бірте-бірте қоюлана түсті. Артынан жаңбыр нөсерлете құйып берді. Сонда бұлт қайдан пайда болды? Жаңбыр неге сонша қатты жауды? Күннің қысуынан жер бетіндегі сулардың беті буға айналады. Аспанға көтерілген бу түріндегі су түйіршіктері бір-бірімен қосылып бұлт болады. Бұлт қоюланған сайын су түйіршіктері ауырлай береді. Олар әбден ауырлап қайтадан жерге құлайды. Міне жаңбыр дегеніміз осы. Мәтін не туралы? Мәтін жаңбыр туралы, яғни жаңбыр қалай пайда болатыны туралы түсіндіріп берген. Жаңбырдан қандай пайдасы бар? Жаңбыр жауғанда топырақ ылғалданып, гүлдер мен ағаштардың жайқалып өсуіне мүмкіндік береді. Келесі 31-ші жаттығу. Өлеңдегі сурет атауларын сөзбен жаз. Кейде мөлдір ауаны бұлт келіп жабады. Жаңбыр бұлттан тамады, қарда бұлттан жауады. Осылай дәптерге қатесіз әдемі етіп жазып аламыз. Келесі 32-ші жаттығу. Сызбалар бойынша сөйлем құрап жаз. Қар жауды, балалар сабаққа барды, қар көп жауды. Сіздер өз ойларыңызбен басқаша етіп сөйлемдерді өзгертіп жазсаңыздар болады. Келесі шығармашылық үзіліс. 33-ші жаттығу. Өзен көл туралы жұмбақ құрастырып көр. Ол үшін төмендегі жұмбақ құрастыру кестесін басшылыққа ал. Әдемі сылдырлап ағады, жылға емес мөлдір балықтар жүзеді, аквариум емес бұл не? Ағып жатыр, тоқтамайды, бірақ көл емес, тып-тыныштыр, қозғалмайды, өзен емес бұл не? Бұл жұмбақтың жауабы бұлақ. Осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Егер де видео ұнаса, достарыңызбен бөлісіп, лайк басып, комментарий жазып, және де арнаға тіркелуді ұмытпаймыз.